Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Айбек Болат. Мен Ақмола лифт құрастыру зауытында инженер мансабында жұмыс жасаймын. Біздің компания туралы айтып кететін болсақ, Қазақстан Республикасында жақсы нарыққа енген компаниялардың біріміз. Біздің компания лифт, эскалатор, мұнаралы кран өндірісіне өндіреміз және сол айтылып өткен заттарды монтаж жасаймыз, орнатамыз. Біздің өндірісімізде 50-ге жуық адам жұмыс жасайды. Қазіргі таңда біздің өнімдерге үлкен сұраныс болуда. Қазақстан Республикасында құрылыс дамып жатқандықтан, әр құрылыс ғимаратына лифт, эскалатор керек болады және де сол құрылысты салу үшін мұнаралы кран пайдаланылады. Қазіргі таңда даму фондынан қаржылай көмек алудамыз. Сол қаржылай көмек арқылы біз өзімізге цифрлық программамен басқарылатын станоктар, құрылғылар алып жатырмыз. Сол арқылы біз өзіміздің өндірісімізді дамыту үстіндеміз. Бәйтерек холдингінің даму фондының программасы бизнеске деген пайдасы өте көп. Айта кететін болсақ, жылдық пайызы әлдеқайда аз және де бастапқы жылдардағы төлемдерді уақытша тоқтатуға болады. Бәйтерек холдингінің даму қаржыландыру фондымен өзіміздің алға қойған мақсаттарымызды орындауға кірістік.